Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Үнжу Есенжанова. Бүгін біз сіздермен рамион дайындап үйренетін боламыз. Ол үшін біздерге қажет ең бірінші осылай етімізді майға қуырып аламыз. Айта кететін нәрсе, ет қоспасаңыз да болады, өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Біздер өзіміздің әдісіміз бойынша осылай араластырып істегіміз келгесін қосып жатырмыз. Мына жерде біздер етін алып жатырмыз. Куриный грудка алсаңыздар да болады сіздер. Сосын осыны өзіміздің қалауымыз бойынша кесіп аламыз. Сосын кәдімгідей майға қуырып аламыз етті. Міне біздерде дайын болды еті. Енді осыны қуырып аламыз. Міне әзір. Енді қазір суымызды қайнатамыз. Суымыз қайнағаннан кейін дайын рамионды, осы кимчи рамион, яғни ащы рамион, соны саламыз. Жібігенше бетін жауып қоямыз. Приправасы болады, ішінде ащы приправасы, соны да салсаңыз. Содан кейін, егер қатты ащы болған қаласаңыздар, чили бұрышын салсаңыздар болады. Етті де сол чили бұрышымен маринадтасаңыздар болады. Содан кейін міне жұмыртқаның қалауыңызша осылай үстіне салсаңыз да болады, және де суға пісіріп салсаңыз да болады. Өте дәмді шығады, міндетті түрде істеп көріңіздер. Жасалу жолы өте оңай және де өте дәмді. Егер ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар.